Халықаралық Қызыл Крест комитеті ұйымдасты қайырымды көмектің алғашқы жүгін Порт Суданға жеткізді. Ауруханаларға қажетті дәрі-дәрмекті қауіпсіз көлік дәліздері ашылғаннан кейін тасымалдады. Суданда қарулы күштермен жедел әрекет ету жасағы арасындағы қақтығыс 15 сәуірден бері жалғасып келеді. Әскери қимылдардан 500-ден астам адам қаза тауып, 4000-ға жуық тұрғын жараланған. Мыңдаған адам көрші елге бас сауғалап кетті. Қақтығыстардың кесірінен ауруханалар жабылып, азық-түлік пен ауыз су таусыла бастады.